Елбасы айтқан үнемшілдікті әрбір адам өз отбасынан бастау керек. Үкіметтің кеңейтілген отырысынан бейне материалды тамашылаған облыстық мәслихаттың депутаты Рәшкүл Оспаналиева осылай дейді. Оның айтуынша, үнемділік бар жерде іс нәтижелі болады. Ортақ табыс сонда ғана ел экономикасын еселеуге ықпал етеді. Тілшіміз толықтырады. Теңіз тамшыдан құралатын сияқты, теңгеде тиыннан жиналады. Сондықтан елбасы айтқан үнемшілдіктің астарында үлкен мән жатыр. Елдің көшін өрге сүйреп жүрген президент бұл жолда тығырықтан шығар жол тауып көрегендік жасады. Енді барлық азамат айтылған сыннан қорытынды шығару керек дейді депутат. Тіпті одан қарапайым халық та, билік басындағылар да тыс қалмауы тиіс. Әрбір отбасынан бастау керек. Енді билікке қаратып айтылғандағы мәселе, мысалға біздер жылда әртүрлі мероприятия, әртүрлі жаңағы мейрамдардың алдындағы әртүрлі шығындарды айтты да ол кісі, сондайларды тоқтатыңдар деп. Яғни биылғы жылы біздің облыста, басқа облыста айдам, жаңа жылдық мерекесін қарсы алған жоқпыз. Бүкіл халыққа бұл бір өнеге болсын деген мақсатта, осыдан бастап әр қайсын өзімізден бастайық деген мақсатта болды. Әлемдегі қазіргі жағдай әсіресе кәсіпкерлер үшін де сын сағаты деп саналады. Сол үшін әрбір кәсіпкер бұл кезде өз ісін одан әрі ширатуы тиіс. Сонда ғана жұмыс нәтижелі болады. Кәсіпкер бірақ белін бекем буы керек. Осы 2009 жылында осындай кризис болған. Бірақ кризистің кезінде қорқпай жаңағы жұмыс істеген адам ертең жақсы уақыт келген кезде ол жаңағы одан бетер ширығып, одан бетер табысына табыс қосылады деп есептеймін мен өзім. Қорыта айтқанда, әрбір істің қайыры болады. Сондықтан қиындыққа мойымай, қайта бейімделуге тырысу керек. Елбасы айтқан үнемшілдіктің астарында осы жатыр. Мақсұт Айтжанов, Әли Мәлік, Нұржан Ақжол, оңтүстік ақпарат.